Армысыздар, қадірменді көрермен, Жетісу арнасының эфирінде бүгін хабары. Әдеттегідей хабарымыздың басында Қазақстан Республикасы Денсаулық сақтау министрлігінің мәліметін келтіре кетсек, осы күнге дейін коронавирус індетін жұқтырғандар саны 86.192-ге жеткен, оның ішінде жазылып шыққандары 56.638, өкінішке қарай 793 адам көз жұмған екен. Қадірлі ағайын, біз әдеттегідей тікелей эфирдеміз. Мынау алда келе жатқан Құрбан айт мерекесіне қатысты сұрақтарыңыз болса, тікелей эфирге хабарласыңыздар. Сонымен қатар WhatsApp желісі де сіздер үшін жұмыс істейді. Ал студиямыздың қонағы Қазақстан мұсылмандар діни басқармасының Талдықорған өңірі бойынша бас имамы Ардақ Оразбаев мырза. Студиямызға қош келдіңіз. Рахмет. Ардаға енді әрине жылда мынау Құрбан айт кезінде мұсылман қауымы мешіттің алдында болсын, базарларда болсын, үйде болсын, абың-күбің жаңағы құрбан шалып, бір-бірінің үйіне жаңағы айттап барып, мұқтаж жандарға жаңағы етті таратып, сондай емін-еркін жүрген. Биыл бірақ жағдай өзгеше болып тұр. Мынау енді жаман індеттің таралуына байланысты қазір карантин шектеулер болып тұр. Онымен қоса мінекей бүгін дәл осы үш күнге қарай облысымыздың бас санитарының қаулысы да шықты. Біз енді СЭС мамандарын шақырғанбыз облыстық СЭС-тен. Осымен бірінші хабарымызға келмеді, не себепті бастап жатқандарын білмеді. Дегенмен сіздер де хабардарсыздар, сондықтан осы қаулы бойынша бірден өзіңізден сұрай кетсек. Енді тікелей эфирдеміз, көрермендеріміз үшін бұл бүгін қойылған сұрақтардың көпшілігі жаңағы өте маңызды деп ойлаймыз. Енді көрермендерімізге түсінікті бола кетсін, бұл қаулы осы дәл 31 шілде мен 2 тамыз аралығында жаңағы шектеулер қойылған, тек осы 3 күнге ғана. Бұл жерде мінекей былай айтылған: облыс аумағында автожол бойында мал сойуды ұйымдастыру және өткізу, көлікте мал сату және жеке үйлерде мал сатуға болмайды. Яғни осы Құрбан айт кезінде және де меншік нысанына қарамастан барлық ұйымдарда, сондай-ақ жеке үйлер мен мешіттерде адамдар көп жиналатын бұқаралық іс-шаралар өткізуге болмайды. Және де осы 3 күн аралығында облыстық орталық мешітте белгіленген онлайн режимде құрбандық шалуды жүзеге асыратындарды қоспағанда мал сою цехтары мен базарлардың қызметі тоқтайды дейді. Яғни бұл 3 күннің ішінде жаңағындай көп жерлер жабық болатын болса, халық не істейді? Жаңағы малды қай жерге сойға болады, құрбан қалай шалады деген мәселе. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух. Құрметті ағайын, құрметті Жетісу жұртшылығы. Ең әуелі баршаңызды мынау ұлық мереке, айтулы мереке, құрбан айт мерекесімен шын жүректен құттықтаймын. Әр шаңырақта тек қана шаттық болсын, амандық болсын дейміз. Жақындарымыз ауырмасын, мынау індеттің іргесі бізден алыс болуын жаратқаннан жалбарынып сұраймыз. Әрине биыл сондай бір бүкіл әлемде тарихи жағдай, өте бір ерекше оқиғалар болып жатыр. Сол нәрсені біз де қазір бастан кешіп жатырмыз. Осы уақытқа дейін өздеріңізге мәлім, қаншама уақыттан бері жұма намаздар оқылмады. Жылына бір мәрте келетін міне қасиетті құрбан айт намазы да оқылмады. Әлбетте бұның барлығы уақытша болатын дүниелер. Біз осындай сындарлы сәтте тек қана еңсемізді түсірместен, бойымызды тік ұстап, алға қарай жүріп, сақтықпен ел халқымыздың амандығын ойлау біз үшін басты мүдде болып табылады. Мынау біздің алдымызда келген қасиетті құрбан айт мерекесінде биыл мұсылман жұртшылығы ерекше жағдайды атап өтпек. Яғни өзіңіз жаңа басында айтқандай, мамыражай уақыт жоқ қазір. Тіпті көшеге шығып, әрбір жерде барып, мешіттің маңдарында немесе көшенің жолдың бойларында тұрған көліктен құрбандық малдарын сатып ала алмайтын болып жатыр. Қаулы өзінің күшіне енді. Ол қаулыда барлығы қазір анық етіп көрсетілген. Ол да болса халықтың амандығы үшін. Алайда ол нәрселер тоқтағанымен құлшылық ғибадаттардың қақпасы жабылған жоқ. Әрине. Қазір Қазақстан мұсылмандар діни басқармасы осы жағдайды ескеріп, халық құлшылық ғибадатын қылсын, жаратқанға жалбарынып, құрбандығын шалып, мінәжатын жасасын деп
халыкка зор мүмкүндүк жасап берди. Бул азыркы таңдагы Курбан 2020.kz деген арнайы сайтты ачты. Бул сайттын жалпы ашылуудагы максаты халыкка кызмет этүү. Ягъни сиз үйдө болуңуз, курбандыгыңызды биз шалып беребиз. Дугасын жасайбыз, сиздин атыңыздан дуга жасалынат жана сиздин алынган малыңыз, сиздин шалынган малыңыз сизге кайтадан өзүңүзгө фото, видео, эсеп түрүндө кайтадан өзүңүздүн колуңуздагы коюн телефонуңузга түшөтүндүгүнө кепилдик беретин сайт. Ар адам болсо жиберип отурасыз, э? Ар адамга. Бул жерде үлкөн платформа жумуш жасаптыр. Бул сайттын ичинде адам келип тиркелген кезде өтө оңой тиркелүү. Аты жөнүн жазат, өзүнүн телефонун жазат. Албетте телефону жаңагы WhatsApp курулгусу орнотулган телефон номерин жазган жакшы. Өйткени ал кери байланыш жасау үчүн. Я, жаңагы видеоларды да алып көрүү үчүн. Я, видеоларды баарын көрүү үчүн. Содан кийин ал жерде шалатын курбандык малынын түрүн таңдайт. Курбандык малынын түрү өзү төртөө кой. Кой, эшки, сыйр, түйе. Сол жерде койду таңдайт, тойду таңдаган болсо неше кой шалатындыгын таңдайт. Сөйтүп жаңагы оган автоматтык түрдө сайтта бекитилген, өсүп кетпейтин, өзгөрүп кетпейтин бага тур. Сол баганы ол сайт жана платформа сол адамга ұсынат. Кандай бага енді айта кетсеңіз? Қазіргі таңда біздің осы Талдықорған аймағы бойынша бекітілген баға мына Алтайдан асқан бір жас пен аралықтағы тоқтының бағасы 40 000 теңге деп бекітілді. Өйткені Алтайдан төмен болған, жасы төмен болған мал ол денесі кішірек болғандықты себепті құрбандыққа жарамайды. Алтайдан жоғары болса жарай береме? Алтайдан жоғары болған мал шариғат бойынша құрбандыққа жарайды. Егер Алтайдан асқан тоқтының денесі бір жасқа татырлықтай денесі болса. Бір жасқа татырлықтай болса, жасы шартты түрде Алтайдан төмен болмауы тиіс. Бірақ бір жасқа толған болса абзал, е? Бір жасқа толған болса абзал, көнірек болған әлбетте. Өзі құрбандық шалған кезде малдың төбесін шалған жақсы. Яғни малдың маңдайалды жақсысын құрбандыққа арнаған жақсы. Қой малы жаңағы бір жастан жоғарғы малдардың саны бағасы 50 000 теңге деп бекітілді. Халыққа қолжетімді болған баға болу үшін. Ірі қараның бағасы 2 жасар болу керек, сиыр малы мәселен. Ол 350 000 теңге деп бекітілді. Оны бір адам шалса болады, немесе 7 адам бірігіп шалса болады. Яғни 7 адамға жарайды. Ол жаңағы сайтқа жетеу бірігіп кеп тапсырыс жасау керек пе? Жоқ әлде? Жоқ, жеке-жеке жасайды. Сіздер оны өздеріңіз жинақтайсыздар ма? Жаңағы платформа өз жұмыс жасайды. Бір адам 50 000 теңгесін аударады, сөйтіп жаңағы жетеудің бірі болады. Екіншісі аударады, жетеудің екісі болады. Сөйтіп толған кезде бір ырығына шығады. 7 адамнан тапсырыс түскен кезде. Сөйтіп оның барлығы арнайы жоба жұмыс жасалып тұр. Келесі бетке өткен кезде сізден сұрайды сайтта, сізге кері байланыс, кері есеп қажет пе деп. Я деген батырманы бассаңыз, ұяшықты таңдап, сізге ендеше құрбандығыңыздың шалынып жатқандығы, сіздің атыңыздың аталып жатқандығы туралы 10-15 минуттық видео түсірілім қайтадан сіздің өзіңізге есеп болып жолданатын болады. Яғни ол жерде жаңағы ақшасын жіберген адамның толық аты жөні жазылады. Сосын қазір ертерек жаңағы жіберіп қойса, ин нөмірде, ертерек жіберіп қойса күтіп отырады ғой. Сосын 31-нен кейін ол мысалы тек қана ол жаңағы онлайн режимде көреді деп айттыңыздар ғой. Яғни оған тек видеосы жіберіледі, мысалы ол 31 күні болуы мүмкін немесе бір күні де болуы мүмкін, е? Әрине. Бірінші тапсырыс жасалынған кезде сіздің өтінішіңіз қабылданды деген оған хабарлама барады телефон номеріне. Кейін жаңағындай сіздің малыңыз шалынды деген хабарлама барады. Егер ол жаңағы маған есеп қажет деген ұяшықты басқан болса, оған есеп бар еді. Оны маған есеп қажет емес деп басқан болса да, бірақ оның есеп қисабы бүкіл жаңағы сақталатын орындарда сақталып тұра беретін болады. Және бұдан тыс тек қана құрбандық шалу емес бұл сайттың мақсаты. Негізгі ашылғандағы мақсаты бұл қазір мынау пандемия кезіндегі қиындыққа тап болған қаншама әлеуметтік мәселесі қарастырылатын отбасыларға жәрдем беру мақсатында, қайырымдылық мақсатында ашылған жоба. Өйткені қазір бұл сайтта екінші өтініш қабылдайтын орын бар. Ол етке мұқтаж болған, яғни сорпа суға мұқтаж болған адамдардың өтінішін қабылдайды. Өте жеңіл жолмен. Қазіргі таңда мысалы республикамыз бойынша 12 000 адамға жуық
тапсырыс түсті. Құрбандықтың етіне. Яғни біз етке мұқтажбыз деген өтініштер түсіп жатыр. Ол адамдарды мысалы, сіздер ретімен бере бересіздер ме, әлде алдын ала тексересіздер ме, қалай жүзеге асады? Ол міндетті түрде ол тексеріледі, фильтрленеді және ол жерде өтініш беретін кездің өзінде талап ететін арнайы құжаттар бар. Мысалы, ол кісінің әлеуметтік жағдайы қандай? Көп балалы ма, жоқ мүгедек па, жоқ күйеуі қайтыс болған ба? Сондай жаңағы немесе ол студент болған болса, студенттік құжаттары сол жерге ұсынылады. Сөйтіп, ол тексеріліп барып, содан кейін жиналынған ет сол кісілердің берілген толыққанды мекенжайына еріктілер арқылы жеткізіліп берілетін болады. Ал осы күнге дейін осының бір игі бастама екенін түсініп, сіздерге сенім артып, жаңағы алдын ала тапсырыс беріп, ақша жіберген қанша адам бар? Қазіргі таңда енді сайттың ашылғанына 5 күн болды. Сол 5 күннің ішінде бүкіл бұқаралық ақпарат құралдары бұл жобаның ашылғандығын жариялап жатыр. Бөлісіп жатыр, достарына жіберіліп жатыр әркімнің. Алайда тапсырыс берушілердің саны өте аз. Қазіргі таңда, мысалы, жаңағы уақытқа дейін қарайтын болсақ, 30-ға жетер-жетпес адам ұсақ малға, бір адам ірі қараға тапсырыс берді. Осы Талдықорған аймағы бойынша. Ардақ мырза, қазір бізге тікелей эфирде көрерменіміз хабарласып жатыр. Сәлеметсіз бе? Тікелей эфирдесіз. Үзіліп кетті дейді. Мүмкін ақпарат мүмкін аздау болып жатыр, немесе түсінбей жатыр. Бір жағынан қазіргі халықты бір нәрсеге сендірудің өзі қиын ғой. Енді осы сенім жайлы айтсақ, қандай кепілдік? Енді сіз айтып отырсыз, жаңағы арнайы видеоға түсіріп жібереміз деп. Ал енді бұл мал қай жерде сойылады, қандай жағдайда сойылады? Және ары қарай жаңағы мұқтаж жандарға оның еті қалай жетеді? Енді ол жаңағы сіз өзіңіз айтып отырсыз, республика бойынша 12 мың тапсырыс, оны қалай жеткізесіздер? Енді республика болғанда бұл әрбір облысқа өз бөлінеді. Жаңағы сайттың ішінде әр облыстың өтініші өзіне түседі. Сөйтіп, өзіне түскеннен кейін бұл құрбандықтың осындай дәрежеде жасалынуы, яғни онлайн түрде қашықтықтан құрбандық шалу, бұл үлкен жоба. Сол үшін қазір бұған арнайы штат құрылды. Штаттың астында арнайы топтар, бригадалар құрылды. Әр бригадада 4 адамнан болады. Оның ішінде біріншісі статистик болады. Жаңағы бүкіл нәрселерді есептеп, соның жаңағы адамдардың тапсырыс алғаны, оған жаңағы резервтегі малдардың қосымша келіп, оларға берілетін малдардың реттелуі. Одан кейін жаңағы дұға қылатын молда, оператор, адамдардың жаңағы бүкіл аты аталып, дұға қылынған жағдайда соның барлығын түсіріп, реттеп тұратын адам болады. Дүрмен, жаңағы көрерменіміз тағы да хабарласқан сияқты. Қосып көрейік. Ал біздің қояқ деген сауалымыз. Мына 2 жылдың ішінде әкеміз бен шешеміз кетті. Соған молдалармен сөйлесіп көріп едік, олар әр адамға бір-бір бас мал сойылады деп айтты дейді. Жоқ, екеуіне бір мал сойылама. Соны білсек пе деп. Жақсы, рахмет. Түсінікті сұрағыңыз. Жалпы мына құрбандық малын шалу бұл тірі адамдарға міндет. Егер тірі болған адамдардың барлығына да міндет емес. Кімнің жағдайы күміс нисап мөлшеріне немесе алтын нисап мөлшеріне жеткен болса, сол адамдарға ғана құрбандық шалу міндет болып табылады. Жаппай жұртшылыққа бұл міндет дүние емес. Ал өмірден өткен адамдар үшін кейде біз мал шалып жатамыз. Оны дәп осы құрбандық кезінде емес, кейде бізде мынау шет күндері деп жатады. Ертеңгі Арафа күнінде. Құрбандықтан бір күн бұрын шалып, Алла Тағаланың жолында сол адамның атына садақа тарқатып жатады. Бұны көп жағдайда осы құрбандықтағы құрбандықпен шатыстырып жатады құрбан айттағы. Онымен шатыстыратын дүние емес. Оны құрбан айт кезінде ғана емес, жылын айдың қай кезінде ыңғайыңыз келеді, әкешеңіздің атынан мал шалып, ол жеке-жеке болсын, оны жоқ жітіктерге садақа қып, қайырымдылық қылып тарқатып берсеңіз, сол кісінің артынан баратын үлкен сауап болып табылады. Бірақ бұл ертеңгі құрбан айттағы сойылатын құрбандыққа өмірден өткендердің адамның атынан сойылу жоқ нәрсе. Ондай жоқ, болмайды ондай.
Басқа уақытта өз еріктерімен жаңағы мал соя берсе болады дейсіз ғой. Жақсы, жаңа өзіңіз айттыңыз арнай бригада деп. Бұл кісілер енді еріктілер ме әлде арнайы жаңағы бір мекемелердің қызметкерлері ме қалай болар? Бұл мешіт қызметкерлері, ішінде оның жаңағы имам молдалар болады, одан кейін еріктілер болады. Сол еріктілер арқылы жаңағы мұқтаждарға жиналған ет үлестіріліп беріледі. Әр кімнің қақпасына дейін жеткізіліп береді. Ол жерде жаңағы өтініш берген кезде ішінде бүкіл мекен жайлары беріледі, телефон номерлері жазылады, сол номерлер арқылы байланысып, еріктілер жұмыс жасайды. Әкімшіліктің тарапынан, жастар басқармасы орталығының тарапынан болған еріктілердің барлығы осы жерге қазір жұмылдырылып, бірге барлығымыз осы істі атқармақ болатынбыз. Жаңа енді мал соятын жер қай жерде сойылады? Қазір енді жаңа айтылып жатыр ғой, көп жерлер жабық болады деп. Қазір енді мына Талдықорған қаласы бойынша облыстық бас санитар қаулысы шықты. Санитарлық дәрігерлердің қаулысы шыққаннан кейін қазір кез келген жерде мал сатылмайтын болды. Тіпті үйлердің өзінде мал сатуға тыйым салынып жатыр. Алайда кімнің егер жеке үйі болатын болса, бұл оған қатысы жоқ. Жеке өзінің жер үйі болып, соның ауласында бала шағасымен құрбан шалуда тұрған оға жоқ. Ал енді мынау көп қабатты біздің қазіргі мынау жобаның өзі құрбан 2020.kz жобасы сай. Бұл осы көп қабаттағы адамдарға көп жағдайда арналған жоба. Өйткені ол жерде қазір бірнеше қабаттағы үйлерде адамдардың барлығы есік алдына шығып құрбан шалатын болса, ол жерде адам саны көп шоғырланатын болады. Сол үшін көрерменіміз хабарласып отыр екен. Сәлеметсіз бе? Тікелей эфирдесіз, сұрағыңызды қойыңыз. Саламатсыз ба? Мен қояйын деген сұрағым, жеке кәсіпкер өзінің малын өкілдерге өткізе ала ма? Например, бағана айтыватсыз 35-40-45 деген сияқты. 10 шақты малы болса, осы кісілер сатып ала ала ма? Түсінікті сұрағыңыз. Қазіргі таңда осы жағдайда қаулы бүгін күшіне енді. Осы уақытқа дейін жалпы малдар тұрып бір жерде сатылады деген жоба қарастырылған. Енді қазіргі таңда біз шаруа қожалықтарымен келісім шарттар жасап жатырмыз. Мәселен, егер ол кісінің әкеген жаңағы 10-15 малы құрбандыққа жарамды болған малдар болатын болса, еті толған, ешқандай ақсақ емес, соқыр емес, құлағы кесілмеген, сондай шарттарға сәйкес келіп тұратын болса, әрине, қазір біздің мынау онлайн түрде тапсырыс берген құрбандықтың иелері қаражатын аударып сенім артқандықтан осындай кісілердің малдарынан шалынып алынады. Алайда осы күнге дейін арнайы шаруа қожалықтарымен келісімшарт та жасалынған кездер болды. Өйткені біз бұл жоба елімізде тұңғыш рет жасалынып жатқаннан кейін оған қанша тапсырыс түсетіндігін ешкім білген жоқ. Ертең тапсырыс көп болып кетіп, жаңағы оған мал жетіспей жататын болса, тағы да бұл жерде халықтың арасында сенімсіздік туатын болды. Сол себепті шаруа қожалықтарымен арнайы келісімшарттар жасалынған. Келісімшарт болған кезде сіздер алдын ала жаңа ақшасын беріп сатып алмайсыздар ғой. Келісімшарт жасап қоясыздар. Тапсырыстың түскеніне байланысты хабарласып отырасыздар. Әрине, бұл жерде ешқандай делдалдық жоқ. Бұл жерде мынау мешіт қызметкерлері мен шаруа қожалықтың арасында ешқандай делдалдық жоқ. Тек қана келісімшарт не үшін керек? Ертең ол әкелгеннен кейін жаңағы бағаға қызығып, бағаны көтеріп жібермес үшін. Өйткені баға сайтта бекітілген. Тоқтыға 40 мың, қойға 50 мың теңге. Келген кезде ол қой 55 мың болып кетпеу керек. Сол себепті онымен келісімшарт жасалады. Алып келген малының, мысалы үшін біреу 100 бас мал алып келетін болса, ол 100 бас малдың өткенінің ғана, яғни жаңағы онлайн түрдегі тапсырыс бергенінің ғана қаражаты оған беріледі. Қалған мал қалып қалса, оған екінші тарап жауап бермейді. Түсінікті. Тағы бір сұрақ бар екен. Сәлеметсіз бе, тікелей эфирдесіз. Алло. Иә, сұрағыңызды қойыңыз. Мен сұрағым, мысалы, құрбандықты, мысалы, қазір 40 мың деп бағалап отыр ғой. Иә. 40 мың деп бағалап, соны құрбандық шалмай-ақ, мысалы, жағдай жоқ адамдарға сол 40 мың теңгені апарып бере салуға бола ма? Түсінікті. Иә, жылда құрбан айт кезінде қойылатын сұрақ қой, ашып айтайын. Бұл негізі құрбандықтағы негізгі мақсат қан шығару. Қан шығару. Сол себепті оны құрбандықты шалып, сол құрбандықтағы етті үлестіріп берген абзалырақ болады. Немесе егер біреулерге соншалықты қаражат қажет деген жағдайда
шалынган курбандыктын казыркы таңда Казакстан мусулмандар ассамблеясы тарапынан фатва чыгып жатыр. Сол эт сатылып барып, сонун садакага таркатууга болот жеке адамдар үчүн. Басында бирок міндетті түрде жаңағы мал сойлу керек, қаршуу керек деп. Өйткөн курбандыктын максаты кан чыгаруу. Энди ошол жерде жаңағы мынау қазір көп адамдар жаңа ауырып жатыр, дәрі-дәрмек жетіспей жатыр, IVL аппараттары жетіспей жатыр деген сияқты. Дәл осы сұрақ сияқты болды ғой. Сондай дәрі-дәрмек басқа құрал-жабдықпен көмектескеніміз дұрыс емес пе деген сияқты бір сұрақтар да болып жатыр ғой. Яғни ондай болмайды. Жоқ. Құрбандықтағы мақсат ол құрбан малының өзі түрлері бекітілгендегі мақсаты сол. Енді кім садақа тарқатқысы келсе, қазір біз мынау Зүлхиджа айында отырмыз міне. Бүгін Зүлхиджа айының 8-ші күні. Бұл Алла Тағаланың Құранда дәріптеген айы. Яғни бұл Зүлхиджа айының алғашқы 10 күндігі Рамазан айының соңғы 10 күндігі секілді деген. Жасаған сауаптар еселенетін, жақсылықтар артатын айда отырмыз. Осы кезде кішігірім садақа жасап қалуға, жақсылық жасап қалуға тырысқан жақсы. Жақсы, енді үйде құрбан шалуға болады деп айттыңыз, бірақ дегенмен 31 мен 3 күн аралығында көп жерлер жабық болады, сондықтан 31-іне дейін малды алып алған дұрыс шығар, иә? Әрине. Алдын ала жоспарлап. Енді жалпы осы шектеулерге байланысты барлық тағы бір көрерменіміз хабарласып жатыр екен, қосайық. Алло. Тыңдап тұрмыз, сәлеметсіз бе? Сұрағыңызды қойыңыз. Алло. Сұрағыңызды қойыңыз. Алло, саламатсыздар ма? Мен білейін дегенім, биылғы жылғы құрбандық. Биылғы жылғы құрбандық түстен кейін шалыну керек дейді. Таңертең емес. Сол қаншалықты дұрыс? Түсінікті. Құрбандық шалудың биылғы жылы Қазақстан мұсылмандар басқармасы және фатуа бөлімі арнайы уақытын белгіледі. Ол шариғатқа сүйеніп әрине. Шариғи кітаптарымызда келеді. Егер қандай да бір елді мекенде бір жағдайға байланысты құрбандық құрбан айт намазы оқылмай қалған жағдайда күн шыққаннан кейін бір сағаттан кейін құрбандық шалынсын деген. Яғни қазір бізде сол ертеңгі күндерімізде күн 5:30 шамасында шығады. Сағат таңғы 6:30-нан бастап құрбандық малдарын Аллаға ниет етіп шала берсе болады. Түстен кейін деген нәрсе жоқ. Түстен кейін деген нәрсе жоқ, иә? Бір сағаттан кейін. Ардаға енді хабарымыз аяғына жақындап қалды. Ертең қасиетті Арафа күні. Одан кейін мынау осы күнге байланысты және жалпы құрбан айтқа байланысты қысқаша айта кетсеңіз жаңағы әңгімеміз қорытындылап, кімдерге бұл уәжіп етілген, қандай шарттары бар, қандай мал сойылады деген сияқты. Иә, дұрыс айтасыз, ертең қасиетті Арафа күні. Арафа деген Алла Тағала өзі Құран-ы Кәрімде айтады. Сондай бір белгілі күндерде Алла Тағаланы көп еске алыңдар дейді. Ертең Арафа күнінде жалпы мұсылман жұртшылығы үшін бір күн аузын ораза қып тұтқан жақсы. Пайғамбар саллаллаһу алейхи вассалам айтады, кімде кім Арафа күнінде бір күн аузын тұтқан болса, ол өткен жылғы және келер жылғы күнәларының өтемі болады дейді. Яғни күнәләрі кешіріледі дейді. Яғни сіз бір күн ораза тұтумен 2 жылдық күнәларыңызға кешірім табасыз. Бұл ертеңгі қасиетті күннің белгісі. Осы Арафа күнінде біздің елімізден барғандар қажылық жасайтын күн еді. Бұл қажылықтағы табанынан тіке тұрып дұға қылатын күн еді. Алайда биыл ондай жағдай болмай тұр. Сол себепті ертең барша мұсылман жамағатын жалпы ораза тұтуға үндейміз. Және де біздің Қазақстан мұсылмандар діни басқармасының төрағасы бас мүфти Наурызбай қажы бүкіл Орта Азия ғұламаларына, Орта Азия мұсылмандарына қазір үндеу тастап жатыр. Ертең 5 намазынан кейін, яғни түскі намаздан кейін жаппай ел болып жаратқанға қол жайып, Алла Тағаладан мынау еліміздің амандығын сұрайық деген үндеу тастады. Сол нәрсеге барша халықты шақырамын. Мынау қасиетті құрбан айт мерекесі баршамызға құтты болсын. Енді құрбан айтқа шалынатын малдың түрлеріне біз тоқталдық. Ол қой, сиыр, ешкі, түйе малы. Әлбетте құрбандыққа шалынатын мал дені сау болу керек, ақсақ болмау керек, және құрбандыққа шалынатын жерге дейін барғанға шыдайтындай дәрежеде қуаты болу керек. Қазіргі таңда көп адамдар бір нәрселерде қателесіп жатады. Жаңағы мынау құрбандықтың құнына байланысты. Бұл құнына байланысты небір сөздер болып жатыр. Ол құнына байланысты дүние емес. Бұл құрбандықтың қуатына байланысты дүние. Ол құрбандықтың саулығына байланысты дүние. Адам баласы қашан садақа жасаса да жақсылығын, оның ішіндегі жақсысын төресін жасаған жақсы. Сол себепті Алла Тағала мынау ел халқымызға амандық берсін дейміз.
осындай қасиетті күндерде Алладан бір ғана сұрайтын дүниеміз бұрынғы мамыражай күйімізге қайтадан қайтарса екен. Иә, жұрт аман болсын. Ардағы бүгін студиямызға келіп, мына бір өзекті мәселе бойынша сұрақтарымызға жауап бергеніңізге көп-көп рахмет. Алла разы болсын. Енді өзіңіз бағана айттыңыз ғой хабардың басында. Мынандай карантин болғанымен жаңа құлшылық тоқтамайды деп. Қазір Қазақстан мұсылмандар діни басқармасы расымен де осындай үлкен мүмкіндік жасап отыр түсінген адамға. Енді мүмкін жиналып жаңағы бір жерлерде құрбан шалуға да болатын шығар үйлерді, бірақ енді қазір көп адам шоғырлануға, көп адам жиналуға да болмайды. Мына аурудың қандай екенін халық көріп жатыр, сондықтан біз де үміттенеміз осы жүйеге барлығы сеніммен қарап, құрбан айтқа дейін аз уақыт қалды дегенмен жаңағы алдын ала тапсырыс беріп осы бастап отырған жоба оң нәтиже берсін. Рахмет, әмин. Алла өздеріңізге разы болсын. Қадірлі көрермен, мынау жаман індеттің беті қайты деп жатыр. Расымен де осылай бүкіл адамзатты, елімізді Алла осы жаман індеттен құтқарса екен деген баршамыздың тілегіміз бар. Алда келе жатқан құрбан айтта ниет етіп, жаңағы қан ағызып, мал сойып жатсаңыздар, ниеттеріңіз қабыл болсын. Егер қалалық жерде тұрып жаңағындай мүмкіндіктер болмай жатса, мешіттерге хабарласыңыздар, сенім артып, осы биылғы мынау цифрлық технологияны қолданып, онлайн режимде құрбан шалыңыздар. Амандық саулықтар жүздескенше,